жоғалды да ұсталды, сағат неше болды қазір? Енді қазір жөндеп жатыр. Бұл жалғыз сіздің көшеде емес, бұл қайғыра кетеді. 8.5-9 жылдан бері айға да. Жол сол себебі. Мына жерді қоспайсың, мына дөрі, мына асфальтқа жаңа тұрып, біз де көшіп тұрамыз. Әкімдіктен әбден көтерілген халықтың шыдамы бүгін таусылғандай. Асаулындағы Сейфуллин, Уәлиханов, Қонаев сынды алыптардың атын алған көше тұмшаланып қалған, самсап тұрған бағаналар 200-ге тарта түтінге де, көшеге де жарық сәулесін шаша алмай тұр. Күтпеген жерден жалп етіп өшетін жарық баршаны әбден мезі қылған. 7-8 жыл болды. Азғантай жел болса, біреу қаттырақ жөтелсе өшіп қалады бұл. Таңғы 6-да өшті. Постоянно солай ғой. Біз жел болып қалса, басқа болса, бізде өшіп қалады да, басқа сентральный көшелерде болады тоқ. Ауыл тұрғындары ақшасын ай сайын төлеп отырған соң сапалы қызмет көрсетілсе дейді. Қанша жылдан бері қатталған бұл жағдай биліктегілерге бесенеден белгілі. Ауыл адамдары жарықтың дейсі өнуін 50 метр жердегі аудан орталығынан емес, 20 шақырымдағы көрші ауылдар арқылы келуінен деп санайды. Ел ішінде отырып елеусіз қалдық дегендер өркениеттен тыс қалуға мәжбүр. Қуат көзінің болмауынан балалар сабақтарын білтешамға телміріп оқиды. Мына адым жер 50 метр жер, 50 метр жерде свет жанып тұр. А мына ағымызда бұл мына Сейфуллинде не мына Қонаев көшелерінде свет жоқ. Қалай болады бұл? Ел деген мына 2 күн болды, 3 күн болды қарап отыр ел. Электриканың бәрі күйіп кетіп жатыр, мына бәрі айтып жатыр жалпы қып. Мен уже телевидениені шақырдық, мына әкімшіліктен жүгіріп келді. Звонда, қазір мен звондадым, ремонттап жатырмыз деді. Сіздер барып ремонттап жатқан жерімді тексерсеңіздер болады. Ешкім ешқайда шығып қимылдап жатқан жоқ. Тұрғындардың шағымынан әкімдік өкілдері хабардар екенін жеткізді. Соққан желдің зардабы желге зақым келтіргендіктен уақытша жөндеу жұмысына өшірдік дейді. Кешегі дауылдың салдарынан бүгін енді таңғы 6-та свет өшті. Бұл өшіру себебі де қазір жол жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аудандық респен сөйлестім. Пионер ауылына қарай кететін жолды барлығында свет жоқ. Ну, бірақ оның бәрін жөндеп жатырмыз, қазір жағамыз деді. Енді біз бұны қайталанбауын тағы да қолға аламыз, қарастырамыз жолдардың бәрін. Дегенмен 200-ге тарта шаңырақтың жарық желісі тікелей аудан орталығына қашан қосыларын жауаптылар дөп басып айта алмады. Атқамінерлер көпшілікке тек күте тұруға кеңес берді. Онсыз да 10 жылға тарта күңіреніп келген бұқараның көңілін бұл жауап жұбата алған жоқ. Әмірболат Құсайынұлы, Алматы телеарнасы.